Алдағы 5 жылда Қазақстанда миллион гектарға жуық егіс алқабы қысқарады. Бидай өсірудің өзіндік құны тым жоғары, ал өнімділігі төмендеді. Ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте. Оның орнына қара құмық, қант қызылшасы, майлы дақылдар мен жемшөп дақылдары көбейеді. Қазір бидайдың өнімділігі гектарына 10 центнерден аспайды, ал көрші Ресейде фермерлер 25 центнерге дейін алады. Бұл ресейлік астықтың экспорттық нарықтардағы демпингін түсіндіреді. Отандық фермерлер тыңайтқыштардың қажетті көлемінің 20% ғана енгізеді, ал агротехника паркі жаңартылмайды. Суармалы жерлердің әлеуеті пайдаланылмайды. Жаңа жол картасы осы мәселелердің барлығын шешуге және жалпы өнім көлемін 2 есе арттыруға көмектеседі. 2023 жылы Белоруссияда халықтың нақты табысы 6.3%-ға өсті. Бұл туралы премьер-министр Роман Головченко республиканың әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы күн тәртібімен кеңестің отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, 2023 жылы бюджет қызметкерлеріне, сондай-ақ жалақысы төмен жұмысшылар санатына қолдау көрсетілді. Ол жыл қорытындысы бойынша ұйымдардың 85%-дан астамы жалақы бойынша орта салалық деңгейге шыққанын атап өтті. Қырғызстанда фермерлерге жеңілдікпен несие берудің жаңа маусымы басталды. Биылғы жылы билік бағдарлама мен көбірек ауыл шаруашылығы өндірушілерін қамтуды жоспарлап отыр. Қаржыландыру шарттары өзгерді. Өткен жылы 7000-нан астам фермер жеңілдікпен несие алды. Олардың 80%-ы мал өсірушілер. Сомалар 150000-нан 3 миллион сомға дейін болды. Биыл билік жобаның бюджетін 5 миллиард сомға дейін ұлғайтты, бірақ пайыздық мөлшерлемені 2 есеге арттырды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің тағы бір жобасы қаржыландырудың кластерлік бағдарламасы. Бірақ мұндай шарттарда ақша алу үшін сіз негізгі талапты орындауыңыз керек. Кластерлік бірлестіктің қатысушысы болу. Мамандардың айтуынша, фермердің жеке компания мен ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізу туралы шарты қарыз алушының қаражатты мақсатына сай пайдаланатынына кепілдік береді. Болашақта бұл фермерлерге өнімді сатуға көмектеседі. Жеңілдікті шарттар бойынша несие алу үшін фермерлер кез келген мемлекеттік банкке жүгіне алады. Маусым айынан бастап Ұлыбританияда жаңа банкноттар шығарыла бастайды. Англия банкінің хабарлауынша оларда король Чарльз 3-ші бейнеленген. Монархтың портреті 5, 10, 20 және 50 фунт стерлингтерде пайда болады. Алғашқы партиялар аукционда сатылады, ал жиналған қаражат қайырымдылыққа жұмсалады. Королева Елизавета 2-ші портреті бар банкноттар да айналымда болады. Елде қазірдің өзінде патша бейнеленген монеталар қолданылады. Олар бірнеше ай бұрын соғыла бастады. Мадридке 500 трактор бағанасы кірді. Қала орталығындағы мыңдаған фермерлер Еуропалық одақтың экологиялық саясатына наразылық білдіруде. Шаруалардың айтуынша, мал басының азаюы, субсидиялардың азаюы және салықтардың ұлғаюы олардың өнімдерін ішкі нарықта үшінші елдердің импортына қарағанда қымбаттатады. Бұл Испания астанасындағы соңғы апталардағы ең үлкен демонстрация. Қаланың бірқатар аудандарында қозғалыс қиын. Бұған дейін ел билігі мен Еурокомиссия ірі сауда орындарында фермерлік өнімнің құнын төмендету үшін кейбір артықшылықтарға кепілдік берген болатын. Бірақ бағалар тез өсуде, соның салдарынан ауыл шаруашылығы тауарлары бәсекеге қабілетсіз болып қалады.